Әуелде 6 жылға айыпталып, кейін кінәсіз деп танылған Әлімбекованың мәселесі барша жұртқа аян болғанымен әншінің шынайы жанайқайы біздің камераның объективіне ілікті. Сөздің шыны керек, Гауһар дәл бұлай ешқашан қуанбаған шығар. Иә, бұл оқиға Әлімбекованы Әбігерге салған сот ісінің финалында орын алды. Соңғы шешімге қатысты пікірін білдіруге бекінген әншінің адвокаты Гауһардың мүлдем басқаша болмысына куә болған секілді. Мен ешқандай іске отбасылық жағдайыма байланысты араласатын жағдайда болғаным жоқ. Бұл қуаныштың жанайқайы. Әдетте сырт көзге жүздері қатулы көрінетін қорғаушылардың көңілі көтерілсе, күлетінін байқадық бұл жолы. Осы жер кеспейтін болдыңыздар енді. Бейбіт күнді тарту еткен адвокаттарға Әлімбекованың ағынан жарылып алғыс айтуы да орында. Әзір шыны керек нетеміз, қазір ойластырамыз. Гауһар шешеді ғой, Гауһардың жүрегі кең, ол кісі ондайға бармайтын да сияқты. Гауһар ақталды, адвокаттардың еңбегі еш кеткен жоқ. Бәрібір түбі бітетін шығар деп 3 жыл бойы осылай үйге келемін да көзім жасын сығып аламын. Елге танымал тұлғалар тек сот маңында емес, сахна сыртында да ерекше эмоцияға беріледі. Жаным! Сұхбат кезінде шабыты келсе, ән салуға әзір. Мынандай кішкентай бала болып, домбырамен келген тамаша ойын сауық атауына. Со домбырамен ән айттым. Мінген атым сұл мекен, ата ағашта тұл мекен деп айтқам.